басыларының біразы осындай лауазым құмар болды. Ресейдің берген жаңағы лауазымына шекпеніне оның көйін жаңағы берген орден медаліне марапаттауларына мәз болған адамдар көп. Біздің қазақтың рубасылары Кенесарының заманында алғаш өзің қазаққа мойындату үшін, өз руына ғана емес, барлық қазаққа мойындату үшін өзін Ресейге мойындатпақ болды. Міне Қазақ даласындағы осындай ауызбіршіліктің сақталмауын Ресей империясы өзінің саясатына тиімді пайдалана алды. Кешегі Қазақ даласын толық отарлап алған 1868 жылға шейін өзіне билігі мойындайтындарға басынан сипай отырып, бар сыйлықты аямады. Шен шекпен, алтын бәрін беріп отырды. Өйткені қанша ақша шығарсақ та, Қазақ даласын өзімізге тәуелдетсек, бұл біздің шығынымызды 10 есе ақтайды деген саясат болатын. Кенесарының көтеріліске қосылып жазған хатына атақты Балғожа би мынандай жауап қайтарыпты. Былай барсаң Қоқан бар, Қоқаңдаған әкең бар. Былай барсаң Бұқар бар, жайын болып жұтар бар. Былай барсаң Қырғыз бар, ерімейтін бір мұз бар. Артында қалған орыс бар, байқұсау. Сонда саған қандай қоныс бар деп айнала қоршаған жауларын тізіп тұрып көрсетті. Расында да бұл кезде Кене ханның барар жер басар тауы қалмаған еді. Арқадағы қандастарынан қолдау таппаған Кенесары хан Ырғыз бен Торғай даласын тастап, Ұлытау мен Мұғалжарға да табан тірей алмай Жетісуға қарай ығысады. Ал мұнда оның алдында қанды қақпан құрулы тұр еді. Оған дейін орыс әскерінің алдыңғы шебі Аягөзден Қапалға көшіріп, патша әкімдері Лепсі бойында Ұлы жүз қазақтарының құрылтайын өткізген болатын. Құрылтайға Ұлы жүз рубасылары мен Рүстем төре, Сүйік төре секілді сұлтандар түгел шақырылған. Арқадан Қарқаралының Аягөз бен Көкпектінің аға сұлтандары келеді. Міне сол кезде Кенесарының тағдыры шешіледі деуге болады. Осы жиында Жетісу қазақтарының алдында орыс әскері парадтан өтіп, қазақтарды таң қалдырыпты. Әлденеше зеңбіректен оқ атып, қараңғы момын елдің үрейін шырады. Ел ағаларына бағалы сыйлықтар беріп, омырауларына орден тағады. Оның есесіне Кенесары қарақшыларын Жетісу жеріне өткізбейміз, қол ұшын беріп көмектеспейміз дегізіп, әлгілерден ант қабылдайды. Ақыр аяғында Жетісу қазақтары бір жағы ханның қаһарынан қаймығып, бір жағы Ресей үкіметінен сескеніп, екі оттың ортасында қалып қояды. Әйтсе де олар көтеріліске әскер қосамыз деп Кенесарыға уәде береді. Хан Кене түстікке келісіммен қырғыз манаптарына хат жазып, елші жібереді. Менің мұнда келу мақсатым жауласып қан төгу емес. Қазақтар мен қырғыздардың күшін біріктіру, сөйтіп оларды қоқандықтардың қысымынан құтқару дейді ол. Алайда Ресей үкіметімен тығыз байланыста отырған қырғыз манаптары бұл хатқа пысқырып та қарамайды. Қызылағашта жаққан Юхалып, татар саудагері Ягудин арқылы хат жазып, қырғыздың манаптарына, яғни Жантай, Орман манаптарына хат жазып, Кенесары Ресей империясын жауы. Егер сіздер бұны қолдайтын болсаңыздар, сізді қырғыздар да Ресей империясына жау болып есептелінеді. Егер сіздер Кенесарыны өлтіріп десеңіздер, Ресей империясының тарапынан сіздерге үлкен марапат бар деген хат жіберген болатын. Осыдан кейін Кенесары сарбаздары мен қырғыз әскерінің арасында бірнеше мәрте түрлі қақтығыстар орын алып, оның соңы орын толмас опынысты қанды қырғынға ұласады. Қазақтың соңғы ханының соңғы шайқасы Кекілік Сеңгір тауының бөктеріндегі Майтөбе деген жерде болады. Қазақ сарбаздарын Қоқан мен қырғыздың қалың қолы тұтқиылдан қоршап алады. Ал Кенесары әскерінің құрамында қырғыздарға қарсы аттанған Рүстем төре мен Сыпатай батыр сол түні қою қараңғылықты пайдаланып, өздеріне қарасты жасақтарын алып майдан шебінен шегініп кетеді. Ал енді Сыпатай неге тастап кетті? Рүстем төре екеуі шешуші шайқастың алдында түн ішінде. Деректерге қарағанда Сыпатай бұны ашық істеген. Кенесарының алдынан өткен ол, қырғызбен соғыс тоқтатылуды талап еткен. Жалпы қырғызбен соғыс Сыпатайдың тарапынан да, Байзақтың тарапынан да, басқа датқалардың тарапынан да, батырлардың тарапынан да амалсыз оған соғыс.
Қарауында 500-дей ғана жауынгері қалған кенес сарықшы әлденеше есе басым жаумен бетпе-бет қалады. Ұрыс басталмай тұрып, ханның жанашырлары оған шағын топпен қоршаудан сытылып шығып кетуге ақыл қосады. Бірақ хан бұған үзілді-кесілді қарсы шығып, сын сағатта әскерді тастап қашып кетсем, халыққа хан болып, жарытқаным қайсы депті. Нәтижесінде қазақ әскері қырылып, кенес сарының өзі қолға түседі. Өзінің інісі атақты Наурызбай батыр. Және оншақты султан тұтқынға түсіп, сол жерде қырғыздар тарапынан басында бұларға ерік беру жөнінде де қырғыздардың арасында өзара екіге бөліну пайда болды. Бірақ Кенесарының қолынан қаза тапқан Жанғараштың ұлдары Кенесарыны өлтіру мәселесін алдыға қойды. Және өлтіргенде осы Жанғараш Манаптың балалары. Кенесарыны өлтірердің алдында одан арманың бар ма деп сұрапты. Сонда хан, үш арманым қалды. Бірінші, апам ерге ұзатылған жоқ еді. Екінші, Ұлытаудағы хан қазынасы ашылмай қалды. Үшінші арманым қазақ қырғызды бастап, Еділ, Жайық, Сарыарқада орыспен беттеспедім деп жауап беріпті. Әрине бұған куә болған қазақ баласы жоқ. Қылмысқа куә болған, ханды қапасқа міз бақпай қарап тұрған қырғыздар ғана. Осы оқиғаны тірі куәлердің өз аузынан жазып алған қырғыз тарихшысы Белек Солтанаевтың айтуынша, Кенесарының бассыз денесі Қызыл Су мен Шамшының ортасындағы Борду деген сайдың орта бөксесіне таман көмілген екен. Кенесарыны қармаған қырғыздың жігіттері ұшыл Алмалы айылдың тегерегінде жасашқан. Ұшы жерге аны қармап, 10 күн қармап тұрышқанда баяқы мұның тағдырын қандай біздің білермандар шешетті. Ай, өзіңіздер білесігер, Кенесары айтқан ханың арға жоқ тұрғыла деп. Орман хан мен аны менен маға көргөспөгіле, өзіңіз білгенің әрдің жазағыла деп жоуап бергенден кейін, алар аны түшінген Кенесарының көсін тамам қылыш керек екен. Ошоның негізінде алар Кенесарының башын алып, жазалап, анан ұшыл жақынылы жерге алысқа бар бастан ұшыл жақынылы айыл жылғалардың біріне жашырышқан. Ошон үшін ұшыл жерде кенін бұл анық, ұшыл аймақта кенін. Ал бірек қайсыз жерінде, нарақ жағында бұл, жеп яқ жағында бұл, аны тауыш өте қиын. Ал бастың жайы не болды? Қырғыздар Кене ханның басын кесіп алған соң мұқият орап, қоржынға салып, қапал бекінісіне жеткізеді. Одан ары бас сапары Семей, Омбы, Петерборға жалғасады. Орыс астанасы Петерборда Эрмитаж сөресіне қойылып, империяға қарсы шыққан бұзақының көретін күні осы деп, отаршылдар бүкіл әлемге мақтанады. Бертінге дейін сол Эрмитажда тұрған Кенесарының басы соңғы жылдары үшті күйлі жоғалады. Бүгінгі тәуелсіз ұрпақ өз ханының басын қанша іздесе де таппай жүр. Бастың Эрмитажда тұрғанын, кунсткамерада тұрғанын, ана Дүйсенбек Баймұханов деген генеральный прокуратураның несі қызметкері 1981 жылы, 83 жылы Санкт-Петербургта көрген. Екі рет көрген. Сонда 81 жылы көргенде, жаңа бірінші рет көрген дейді, бір жылдан соң және барып көрген дейді. Сонда мына сол жағында ма жаңағы бунтаря Кенесары Касымова ат орман ханы деп дар деп жаңағы патшаға сондай жазылған дейді, ой жазылған дейді. Соны көргенмін дейді. Мен ойлаймын, Кенесарының басы жеке тарихи тұлғалар дейтін бас емес, ол мемлекеттің басшылары дейтін бас. Өйткені Кенесарының қасіреті бұл қазақ мемлекеттілігінің қасіреті. Кенесарының денесінің тіптен айдалада қырғыз жерінде қалуы, ал басының айдалада орыс жерінде қалуы біздің тарихымыз үшін бұл қасіретті бет. Әйткенмен үміт үзбейік. Жеңсем халқыммен бір төбедемін, өлсем халқыммен бір шұңқырдамын деп, семсер ұстап серт берген Кенесарыдай қаһарманның өз қазағына қайтып оралмауы әсте мүмкін емес. Дүние осы қалпында тұрмас, Алла сәтін салса, бас пен дененің бірігетін күні де туар.